Қазпошта акционерлік қоғамы өз клиенттерінің арасында ұтыс ойынын өткізді. Осылайша өңіріміздегі 45 мың зейнеткер мен жәрдемақы алушы 50, 100 және 200 мың теңгенің 8 сертификаты үшін тартысқа түсті. Бұл шара мекеменің 25 жылдығына орай ұйымдастырылған. Келесі бейнематериалда толығырақ баяндалады. Қазпошта акционерлік қоғамының өкілдері қала тұрғындарының кіреберісінен қарсы алуда. Ал олар өз кезегінде ұтысқа қатысатын нөмірлерін көрсетіп, орындарына жайғасып жатыр. Бұл ұтыс Қазпоштаның 25 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Біздің бөлімшелердегі негізгі біздің тұтынушымыз пенсионерлер болып есептелінеді. Себебі біз бүкіл облыс бойынша 60%-тан жоғары пайыз пенсионерлер біздің бөлімшелерде қызмет жасағаннан кейін біз осы біздің өзіміздің мерейтойымызға қарсаңында сол зейнеткерлерге осындай іс-шара қолданып, солардың көңілін көтеріп, өзіміздің алғысымызды білдіргіміз келіп отыр. Технодом компаниясының атынан 200 мың теңгелік бір сертификат, 100 мың теңгелік бір сертификат және 50 мың теңгеліктен 6 сертификат ұтысқа салынады. Бүгін бағын сынауға келгендердің арасында Анна Придаткина да бар. Ол сәуірдің 5-і, яғни Қазпоштаның мерейтойы күнінде кеңсеге 25-ші болып келген екен. 70-ке жеткен нәзік жанды 40 жылдан астам Петропавл ауыр машина жасау зауытында еңбектеніпті. Құрметті демалысқа шыққан 12 жыл бойы ол зейнетақысын Қазпоштадан алып келеді. Сегодня опять позвонили. Бүгін маған Қазпоштадан хабарласып, осындай шара өткізілетінін айтты. Жұбайым екеуміз 2 нөмір алдық. Ұтыс ойында жолымыз болады деп үміттенеміз. Барлығына сәттілік тілеймін. Әрбір клиенттің жеке нөмірі компьютерге енгізілген. Сыйлық иегерін таңдау үшін арнайы бағдарлама қолданылады. Жалпы ұтыс ойыны өңірдегі 45 мың зейнеткер мен жәрдемақы алушының арасында өткізіліп жатыр. Міне 200 мың теңгенің сертификатына ие болған жеңімпаз анықталды. Сыйлық Қызылжар ауданының тұрғыны Людмила Щербичке табысталмақ. Ал Рауза Айгужина 50 мың теңгенің сертификатын ұтып алды. Алған 50 мың теңге ұтысыма қуаныштымын. Бұл сертификатпен өзіме керек жарақ. Технодомнан алам керектерімді. Сондай ақ залдағы қатысушылар арасында Альфа банк пен Хоум кредит банктың атынан 16 сыйлық ойнатылды. Ұтысқа ие болдым. Өте қуаныштымын. Ұтыс туралы өз таныстарым арқылы естіп, осында келдім. Айта кеткен жөн, аталмыш шара Қазанға дейін әр айдың соңғы сенбісінде өткізілмек. Мөлдір Мақшева, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.